Сәлем, достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгінгі жаңа рецеп сұлы мен зығыр тұқымын пайдаланып, әжімге қарсы табиғи масканы оңай жасауды көрсетемін. Ыдысқа біраз қасық сұлы жармасын саламыз. Және үстіне біраз қасық зығыр тұқымын салып, үстіне 200 мг су құйып араластырамыз. Сұлы майы теріні ылғалдандырады, және құрғақтықты болдырмайды, жұмсақ қабыршақтайтын әсерге ие, және өлі жасушаларды кетіруге көмектеседі. Қоспаны баяу отқа қойып, 10 минут пісіреміз. Дайын болған маска негізін бөлме температурасында суытып аламыз. Зығыр тұқымдары терінің серпімділігін жақсартатын омега-3 май қышқылдарына бай, және қартаю белгілерімен күресуге көмектесетін антиоксиданттарды қамтиды. Маска негізі тегіс болып шығуы үшін дәке арқылы сүзіп аламыз. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецептермен достарыңызбен бөлісіңіз. Және де, достар, сіздерге сұлы мен зығыр дәндері қосылған маскалар ұнай ма? Соны жаза кетіңіздер. Мінекей, керемет балғын маска негізі дайын болды. Маска негізіне бір шай қасық алоэ вера гелін қосамыз. Алоэ вера гелі тамаша ылғалдандыратын қасиетке ие, емдік және жасушаның жаңаруына ықпал етеді. Бір шай қасық зығыр майын қосамыз. Зығыр майы терінің құрылымын жақсартатын, құрғақ теріні ылғалдандыратын және нәрлендіретін витаминдерге бай. Бес тамшы шалфей майын қосамыз. Шалфей сығындысы құрамында А дәрумені жоғары болғандықтан, ол терінің қабынуы мен тітіркенуін жояды. Барлық ингредиенттерді жақсылап араластырамыз. Дайын болған масканы шын ыдысқа құйып, тоңазытқышта 10 күн бойы сақтаймыз. Бұл маска бет терісін тазартып жасартады, және барлық тері түрлеріне жарамды. Құрғақ теріні қоректендіріп, ылғалдандырады. Масканы аптасына 3 рет бет, мойын және декольте терісіне жағып 15 минутқа қалдырамыз. Кейін қалған масканы жылы сумен жуамыз. Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.